Армысыздар эфирде қонақ кәде бағдарламасы. Бүгінгі қонағымыз Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі, құрмет орденінің иегері, Петропавл қаласының құрметті азаматы, Ақан Сері атындағы облыстық филармонияның әншісі Дәмеш Сапарқызы Құрманкина келіп отыр. Дәмеш Сапарқызы, студиямызға қош келдіңіз. Енді өзіңіз енді 30 жылдан бері осы сахнада жүрсіз, өнер адамсыз. Негізі бала кезіңіздегі арманыңыз қандай болды? Иә, қайырлы күн барлықтарыңызға. Енді мәдениет саласында жүргеннен кейін, ән саласында жүргеннен кейін оның ішінде әрине енді бұған мен үлкен бір арманмен келдім деп айта аламын. Бала күнімізде бәріміз де армандаймыз. Мен енді осы ән айтуды ғана армандадым. Басқа мен ешқандай арман болған жоқ. Өзі ән айтуды ғана армандадым, сол ерте ән айттым. Сосын енді біздің өзі жанұямызда сол әнге жақын. Енді кәсіби әншілер жоқ, мен ғана сол кәсіби әнші. Оқып сол білім алған музыка тарапынан. Енді бірақ біздің жанұя ән дегенді өте құрметтеп, әнге үлкен құрметпен, өнерге жалпы құрметпен қарайтын жанұядамыз біз. Негізі Дәмеш Сапарқызы айтады ғой, өнердің өзі қанмен келеді деп. Ал енді нағашы жағыңызда, еш жағыңызда жоқ па еді ондай әнші? Енді осы сұрақты маған көп қояды. Мен өзім ойландым, біздің әкеміз ән айтқан. Осы үйдің ісі болсын, өзінің жұмысында жүрген сөзі болса, ыңылдап ән айтып жүретін. Содан кейін шешеміз де ән айтатын, ыңылдап, үйдің ішінің шаруасын бәрін ыңылдап ән айтып, сөйтіп, сүт тартса да, үйді жуса да, қазанға ет салып жатса да, бәрін ыңылдап, сол құлағымда қалған. Біздің енді әкешеміз бұл дүниеден ерте өтіп кетті, бірақ енді сол ерте өтсе де, сол көз алдымызға елестеткенде өзім сол әке шешемнің ыңылдап ән айтқанын елестейді. Екіншіден өзі шешеміздің өзінің әндері болатын, халық әндерін айтатын. Мен қазір айтып күлем ғой, сүт тартуға отырады анамыз мәшінмен. Сол сүт тартып біткенше бүкіл ән айтып бітіреді ғой, оркестрмен айтқандай, тартқандай. Әкеміздің өзі репертуары болатын. Әкеміз Илья Жақановтың әндерін жақсы көретін. Жайлау көл кештері, әселім деген әндерді үйде ылғи ыңылдап айтып отыратында. Сосын біздің бір әкеміздің осы әкемнен дарыған деп айтайын дейтін сияқтымын, өйткені әкеміздің тағы да бір үлкен өнерге деген несі болған. Біздің үйде ғашық наме деген кітап болған. Сол ғашық наменің ішіндегі жырларды, батырлар жыры, ғашықтық тақырыптағы жырлар, соның бәрін, солардың бәрін бір дауысқа қосып, әнге қосып, бізге оқитын, өз отырағап, соның жанында отырамыз, тыңдаймыз, күні көргендей болатынбыз. Енді ондай қазір қазақтардың семьясында, біздің біреулердің жанұясында барма жоқ па, мен естімедім, бірақ сол біздің жанұяда сол болды. Әкеміз жас болса да сол кезде сондай бізге оқып беретін. Дәмеш Сапарқызы, енді сіз расында да өнер бәр адамдарға, бәр адам өнерге құмар емес. Ол өнердің де өзінің иесі бар. Сіз осы киелі сахнада жүргеніңізге 30 жыл болды. Осы 30 жылда талай-талай дүниелерді жасадыңыз, талай-талай әндерді айттыңыз, талай ақын композиторлардың әндерін айттыңыз. Енді 30 жылда көптеген нәтижеге жеттіңіз. Осы туралы не дейсіз? Иә, рахмет. Расында да уже мінекей 30 жыл болып қалды менің сахнада кәсіби сахнада жүргеніме. Сондан есептеп отырмыз. Биыл енді соған концерт те берейін деп жатырмын. Биыл сол 30 жылдығыма байланысты халықтың алдында есеп сияқты иә, халықтың алдында осыдан 10 жыл бұрын беріппін. Енді мінекей 13-ші жыл, міне биыл 23-ші жыл. Сол енді 10 жылға тағы да бір қорытынды жасамақшымын. Бұл концертте де енді жаңа әндер айтылады. Мен енді жаңа әнді айтқан жақсы көремін. Және де осы солтүстік Қазақстанда бізде енді кәсіби композитор жоқ қой, бірақ әуесқой композиторлар бар. Шашубай Малдыбаев ағамыз, Дәстен Баймұқанов ағамыз, сол сияқты ақындар бар. Мысалы, Дәстен Баймұқанов ағамыздың әні де, сөзі де өзінікі, «Қазағым» деген әнді бүкіл халық біледі. Сол әнді мен 20 жыл бойы орындап жүрмін.
әлі сахнадан түскен жоқ ол ән. Осы Қазақстанның тәуелсіздігінің 10 жылдығы болғанда ол кісі маған жазып берген арнайы. Мен өзімнің тапсырысым бойынша бір аға бір патриоттық әндер жазсаңыз қайтеді, бір патриоттық әндеріңіз бар ма деп. Осы ел туралы, жер туралы дегенде мен саған бір ән жазып беремін деп, соны жазып жұмыс істедік те, сол ән мінекей 20 жыл сахнада оркестрмен де айтам, былай да айтам. Сондай тамаша ән болды. Енді ол ән халықтың да аузында, талай Астана қаласында үлкен-үлкен сахналарда айтылды. Одан кейін Шашубай Малдыбай ағамыз енді ол кісі лирик. Өзі жанұялар мен ол кісілер ән айтқан жақсы көреді. Қазір енді Алматыда тұрады ол көп жылдан бері. Бірақ сол кісінің бір кездескенде маған кітабын беріп, сол кісінің кітабынан мен 4-5 ән алдым. Жүрегіні бір кездесу туралда деген Ерік ағамыздың сөзіне жазылған. Содан кейін теңізден сәлем деген. Сосын біздің Зинолла ағамыздың сөзіне жазылған әндерін мінеке осы жүрегін осы концертімді айтайын деп отырмын. Бұл кісі енді лирик композитор деп айтсам болады. Әндері сондай лирикалық тұрғыда, сондай бір табиғатты, әдемілікті, әсемдікті, махаббатты жырлайтын әндер. Осы Шашубай ағаның әндері. Содан кейін енді Жоламан Тұрсынбай ағамыз енді кәсіби композитор, білесіздер, еліміздің біздің солтүстік мақтанышымыз. Өзімнің концертіме келем деп, Алла қаласа келем деп отыр. Сол кісінің мен бірнеше әнін айттым. Айналайын Қызылжар, Есіл бойы Қызылжар деген әндерін, сосын Мағжан Жұмабаевтың сөзіне жазылған әндерін, Айдын Шалқар Көлімай, сосын ағамыздың осы Петропавл қаласында 70 жылдық өтті ғой үлкен мерекесі. Сол концертте мен 5-6 әнін айттым ағаның. Мінекей осындай әндерден енді репертуарым құралып келе жатыр. Енді белгілі әндерді де айтасың әнші болғаннан кейін енді. Тойдың әндерін де айтамыз, сахнаның әндерін де айтамыз. Енді әндер өз бөлінеді ғой өзінің мазмұнына қарай. Жеңіл әндер де бар, тарихи әндер де бар. Мысалы мен Тайғазан деген әнді айтамын, өңдеген оның біздің Қайырлы Ғафуров өңдеген сол оркестрге. Сол әнді осы 2 жылдан бері айтып жүрмін, 30 жылдыққа жасаған болатынбыз соның қарсаңында. Мінекей халық әндерінен көп айтамын, өзім жақсы көрем халық әндерінен. Сол халық әндерін енді мен эстрадалық әнші болғандықтан халық әндерін сол бұзбай айтуға тырысамын. Нақты өзің негізгі халықтың аузында жүрген әнде әуен бұзбай эстрадаға салып, енді оңдай халық әндеріне өте ұқыптылықпен қарау керек. Өйткені біздің мұра, асыл мұра, кейінгі ұрпаққа ол таза күйінде жету керек деп ойлаймын өзім. Жалпы азаматша ретінде, әнші, музыкант ретінде біз қорғауымыз керекпіз, өзіміздің әндерімізді, күйлерімізді бұзбауымыз керекпіз. Сол соғап қалпында ары қарай бізден кейінгі ұрпақтар келе жатыр ғой, сол жеткізуге енді сол бір өзіміздің үлесімді қосып жүрмін деп ойлаймын. Халық әндері өте көп менде, өйткені облыстық филармонияның Әлқиса ансамблімен мен көп әндер айтамын. Сол жерде халық композиторларының әндері бар, халық әндері бар. Сосын біздің енді Сегіздер атындағы оркестр жетекшісі Қайырлы Ғафуров, сол кісі менде өте репертуарым үлкен. Мінекей сөйтіп өзі ақырын-ақырын үнемі әнді іздеп жүргеннен кейін репертуарында көп болады. Енді біздің облыстық филармонияның әншілерінің ішінде енді репертуары көп әнші деп маған айтады. Репертуарым көп әнші, енді әртүрлі тақырыпты қамтып жүремін. Өзіме де ұнайды. Енді бұл менің өзімнің, мен бұл өнерге аяқ астынан келгем жоқ. Ерте бала күнімнен келе жатқандықтан, тек қана мен осы бір салада жүргендіктен өзіме сол мүмкін сондықтан да болар. Репертуарым, әндерім өте көп менің. Әлі де ізденісте жүремін ылғи да. Ізденісінде жүремін дейсіз ғой. Дәмеш Сапарқызы, енді рұқсат болса, сіздің бір әніңізге кезек берейік. Құрметті көрермендер, әнге кезек берсек. Thank you.
Енді расында да осыншама репертуар, қаншама әндерді орындайсыз. Осылардың бәрінің сөздерінде жаттау керек қой. Осының бәрін қалай жаттайсыз? Қалай тез еске сақтайсыз? Әндердің сөз... Үйде дайындаласыз ба? Әрине, әрине. Әндердің сөздерін мен әргім әртүрлі жаттай шығар. Мен мазмұнына көп қараймын. Менің әндерім, айтып жүрген әндерім ішінде мазмұнсыз ән жоқ. Бір әрбір ән өзінше бір не қойылым сияқты. Басы бар, аяғы бар деген сияқты. Сол мазмұнына қарап жаттайым. Содан кейін үнемі қайталап отырам. Концерттер боларды енді бәрібір қайталаймыз ғой көні. Жай кездерде де қайталап жүресіз бе үйде? Үнемі қайталап жүрем. Енді күндіз-түні қайталайым деп айта алмаймын, бірақ өзі есте қалады. Бір екі үш рет сол жаттағаннан кейін енді оған ән жаттауға көп уақытым кетеді деп айта алмаймын. Өзі дайындықтың үстінде айтылып өзі ән қонат адамға. А енді жатталмаған ән ол енді сенікі емес деп есептеймін. Өйткені ол жүрегіңнен өтпей тұрса, ол миыңа, санаңа қонбай тұрса, ол ән жатталмайды. Мен ойлаймын, ол ән енді басқа әншісі басқа шығар мүмкін оның деп өзім ойлаймын. Сондықтан енді әндердің сөздерін сол сөздеріне өте қатты көңіл бөлем. Кім жазғанына дейін қараймын, басқа не жазды соған да қараймын. Өйткені әнді сөзден және де ән өзі сөзден және әуеннен тұрады ғой. Бірінен бірін алып тастай алмайсың. Сол екі үйік қасқанда ғана әнші оны жеткізіп орындайды. Сондықтан да сөзіне де әуеннен де үлкен көңіл бөлем. Енді мен ойлаймын, мен ғана емес, жалпы ән саласында жүрген адамдардың өзі ол кәсіби әнші болса, ол біріншіден соған көңіл аударамыз біз. Ең бірінші дейсіз ғой. Әрине. Әрине, енді оны расында да еске сақтауда оңай жұмыс емес қой. Мен ойлаймын, ең қиындығы сіздердің жұмыстарыңыздағы ең қиындық сол шығар деп өзім ойлаймын енді. Тағы қандай қиындықтар болады негізі? Қиындықтар енді музыка тұрғысынан енді сондай қиындықтар бар деп айта алмаймын. Бұл жұмыс қой. Жұмыс деп қараймыз біз. Жұмысымыз біздің міндет деп те қараймыз кейде. Енді қиындықтар болады. Әлгі біз күн суықтарда, мысалы, бір далада бірден өтерде біз кішкене қиналып кетеміз. Өйткені біз костюммен шығамыз. Жеңіл тұруымыз керек біз енді. Сондықтан сондай кездер болады. Бұрындар ерте уақытта бұндай өте көп болатын. Қазір енді соңғы уақытта сондай көп деп айта алмаймын. Себебі бізге енді жағдайлар жасалып жатыр. Концерт болатын болса бір жабық жерде шығамыз. Сондай енді бүгінгі күнде мен керемет бір қиналып жүрміз деп айта алмаймын. Шүкір деп айтам, шүкір бәрі жақсы. Жағдай жасалып жатыр, ақырын-ақырын жақсы. Ертеректе болған. Ал енді Дәмеш Сапарқызы өзіңіз киім үлгісін қалай таңдайсыз? Біреу көмектесе ме сізге? Киім үлгісін мен жалпы өзі киінген жақсы көремін. Ашық түстерді жақсы көремін. Сахнада костюмдерім де солай ашық түсті. Көп ізденем, модельерлерге қараймын. Енді бір дизайнермен бір жұмыс істеймін деп айта алмаймын. Осы ерте уақытта бір дизайнер қызбен жұмыс істедім. Олар Алматыға көшіп кетті, Қазақ театрында болатын. Одан кейін мен қалған костюмдерімнің барлығын айту өзім. Сосын тігінші мен көп ақылдасам. Мысалы, концерттік костюмді тігетін адам да жай адам емес қой ол. Бізде осында бір адам бар, Татьяна деген ханым. Сол кісі концерттік костюмдерді көп тігетті. Негізінен сол кісі тігеді менің костюмдерім, бірақ тағы да ол кісінің ойы, менің ойым, сахна туралы, айтайын деп атқан ән туралы, мысалы мен костюмім әнге байланысты болады, міндетті түрде.
өйткені мысалы патриоттық ән айтатын болсам, мысалы мен енді бұл бір тәуелсіздік күнін айтайын деп атсам, мен костюмім де әнім де сәйкес болу керек. Не болмаса әгі бір көңіл көтеретін бір кештерде айтайын деп атсам, о жердегі де костюмім мен әнім сәйкес болу керек қой. Сондықтан со жағына үлкен көңіл бөлем, көңіл аударам. Міндетті түрде көңіл аударам. Біріне бірін шатастырмай, сол әнім де, костюмім де, прическам да бәрі келтіруге тырсам. Шаш үлгісінде дейсіз ғой. Келтіруге тырсам. Расында да сәйкестендіруде о жерде де бір қиындықтар туады ғой. Туады. Кез келген жерде қиындық болады. Иә. Yeah. Құрметті көрермендер, тағы бір әнге кезек берсек. Дәмеш Сапарғызы, сіз әрі ұстазсыз, әрі әншісіз, әрине сіз енді осыншама жылдар еңбек етіп келе жатырсыз өзіңіздің еліңізге, өзіңіздің туған жеріңізге. Yeah. Енді сіздің кез келген әніңізді халық сүйіп тыңдайды.
өйткен өзіміз талай концерттерге барып, талай сіздің сахнаға шыққаныңызға тәнті боп жүрміз. Енді осы әнмен бірге ұстаздықты қалай алып жүрсіз? Сізге қиын емес пе? Сіз үлгересіз бе оның бәріне? Иә, үлгерем. Өйткені көптеген мектептерге де барып жатасыз. Ерте мектептерде де қосымша. Иә, ерте уақыттан бері мен жалпы осы оқу бітіргеннен кейін, Алматының оқуын бітіріп келгеннен кейін өзімен бірден мектептерде және ән айтуды екеуін бірге алып жүрдім. Содан солай келе жатырмын. Бір уақытта бір ойым болған, осы мұғалімдікті, ұстаздықты істемей қойсам қайтеді деп, енді творчествома, шығармашылығыма кедергі келтіретін сияқты бір, енді жанұяның жағдайы бар. Бірақ та айналып қайтадан соны тастап та үлгерген жоқпын, қайтадан жалғастырып алып кеттім. Бүгінгі күні Абай атындағы Қазақ мектеп гимназиясының ішінде өнер орталығы деген бар. Ол мектептің ішінен құрылған музыка мектебі деп айтуға болады. Өнер орталығы деп аталады, бірақ ол биден, театрдан және музыкадан тұрады. Сондықтан сол мектептің 500-ден өзі 1200 баласы бар, соның 500-ден астам баласы бізге оқуға барады. Бұл жерде 25-26 музыкант жұмыс істейміз. Үлкен сол қаланың ішіндегі мынау классикалық гимназияда бар, біз енді олардан үлкенірек біз. Сол Абай атындағы Қазақ мектеп гимназияның ішінде бар. Бұл енді біз нотамен үйретеміз балаларды, қосымша білім береміз. Жалпы бұлай не жағынан, білім жағынан алғанда біз қосымша білім беру саласына жатамыз. Қазір енді соны дамытып жатыр ғой. Мен оған өте қуанам. Өйткені өзім ауылдан шыққан бала болғандықтан, біздің ауылда мысалы мектепте оқығанда музыка пәнінен сабақ беретінде ұстаз болған жоқ. Біз мысалы бәрін радиодан, үйге келген қонақтан, әкеміздің айтқан әнін, шешеміздің айтқан әнінен, алдымда менің апаларым бар, басқа қалаларда оқып келіп жатқанда, солар бір әндер алып кеп, солай үйреніп жүрдік. Енді мысалы, бір музыка пәнінің мұғалімі маған мынандай әнді үйретті деп мен айта алмаймын. Онда бізде мұғалім болған жоқ. Міне, әлі күнге шейін сол вопрос әлі шешілген жоқ. Мен көп жүрем облыстарда аралап. Аудан орталықтарында бір музыка мектептері болады, ол да мало комплектный дейді ғой. Бір-екі музыканты бар ішінде, айту сол өлместің күні сияқты бір нәрсе жасалып жатыр. Бұл үлкен проблема қоғамдағы. Баланы үйрету керек өнерге. Қазір мысалы біздің президентіміз осыны көп айтып жүр, мен көп тыңдаймын. Қосымша білім беру саласын осы соңғы өзінің бір шыққанда да айтты, соған тоқталып кетті. Қосымша білім беру саласын өте дамыту керек. Әр мектепте болу керек. Мынау совет кезінде кружок деген ұғым болған, содан кету керек. Өйткені ол кружок бермейді іштеме. Мен әлі күнгі естіген жоқпын, кружоктан бір баланың дамып өсіп шыққан. Енді бір үлесі мүмкін сол совет кезінде болған жер, қазір балалар басқаша ғой. Балалар оқығысы келеді, балалар бәрін үйренгісі келеді. Сондықтан сол балаға біз өзі бала күннен домбыраға барады, қобызға барады, ән айтуға барады, басқа да биіне барады. Сол бала жан жақты болып өседі. Ертең ол врач болсын, ол космонавт болсын, қандай салада болса да, инженер болсын, ол жаңағы өнерге өзінің қатысы болады да, ол басқаша қарайтын болады. Бастық болса қоластындағы адамдарға басқаша қарайтын. Өйткені бала қосымша білу саласына барғанда ол әртүрлі араласады да, қоғамға бейімделеді бала. Жан жақты дамиды. Ол әке-шешеге деген құрметі де оянады. Көршісіне, туған туысына, жора жолдасына деген құрметі де оянып, тойыс баланың өсу процесіне, үлкен даму процесіне үлкен өзінің үлесін береді. Сондықтан ойлайым, ата-аналар тыңдап отырған ата-аналар болса, кішкентай балаларыңызды музыка мектептеріне беріңіздер. Одан қорықпау керек. Әрине, екі мектепке сүйреу ата-ана үшін оңай емес. Бірақ та оның ертең ол инвестиция сияқты ғой. Жемісін береді. Иә, ертең ол бір 5-6 жылдан кейін жемісін береді. Талай ата-аналар көргенде бізге айтады, сіздерде оқып еді өнер орталығында. Біз сондай конкурстарға барып едік. Менің балам қазір мынадай университетте мысалы жүргізуші домбыра тартады деп
айтады. Туған туыс келгенде де мысалы біз қазақпыз ғой енді. Ән айтпай отырмаймыз үйімізге. Екі қонақ келсе, тамақ ішіп болғаннан кейін әнге көшеміз. Ән айтып көңіл көтеріп дейсіз. Ол біздің жаратылысымыз енді. Соны енді дамыту керек. Расында да, Дәмеш Сапарқызы, енді өзіңіз талай мектептерді көріп жүрсіз, талай өнер орталықтарын көріп жүрсіз, бір емес, бірнеше қаланың ішінің өзінде. Енді сол жерлерде болашағынан үміт күтетін өнерлі, сондай алдыға тартылып тұрған өнерге деген бейім балалар бар ма? Өте көп. Қазір өзі сондай заман ғой 21-ші ғасырда. Өткен ғасырмен салыстыра алмайсыз. Өсу мықты. Қазір балалар қазір мысалы мен сізге айтайын ба, бұрын біздің 20-ші ғасыр деп айтайын, біз екі ортада тоғысында келе жатырмыз ғой. Сонда қазіргі балалардың бәрі мынау ырғақты мықты сезінеді. Осы ритмичный болып туады балалар. Сосын өздеріңізде көріп отқан шығарсыздар, енді мысалы мынау НИШ мектептері, басқа да мықты-мықты мектептер ашылып жатыр. Ол неден ашылып жатыр? Расында да 21-ші ғасыр көп дарынды балалардың ғасыры сияқты маған. Өйткені өнер болсын, басқа сала, білім болсын, енді мынау жаңа технологиялар жағы болсын. Қарайсыз ба? Әсіресе біздің қазақтың балалары, маған өзіме солай сияқты сондай бір көп бейбарақат қарамайды, білімді қуып жатыр қазір, өнерді қуып жатыр біздің жастар. Мен өзім соған қуанамын, мен оны байқап жүрмін, қуанамын да. Кейде бір ата-аналар болады, біздің үйде тұқымда жоқ, мысалы мен өзім оқушыларым бар ғой, соның ішінде бір ата-ана Дінәсіл деген оқушымның, әдемі оқушым бар, соның ата-анасы айтады, Дәмеш Сапарына Дінәсілді сіз таңдап алыпсыз, біз балалар таңдап аламыз ғой, таңдап алыпсыз, біздің тұқымда жоқ бұндай, деп. Мен айтамын, мен де айтып тұрғой бала. Сіз мен айтамын, енді оғанда гена деп айтамыз, енді қанға деп айтамыз, бірақ та мүмкін қайдан білейін, айтуыме айтамын, білмеймін, мен де о жағын мен зерттеген жоқпын, бірақ мен Дінәсілдің бойынан көріп тұрмын, өзіңіз де көріп тұрсыз ғой. Қасиет. Өлең айтады, біз таң қаламыз, келген қонақтар да таң қалады, сендерге қайдан келді бұл өлең айту деп айтты деп. Сондай-сондай қызықтар болып жатады. Ата-ана қуанып жатады бізбен бірге. Біз енді анау жеті атасын зерттемейміз, баланы көріп тұрып, бейімі болса, соны аламыз да, сол кейде ата-аналар соған таң қалады. Біздің тұқымда жоқ қой бұндай деп. Расында да енді баланың былай азғантай болса да, бейімі болса, оны ары қарай дамыту сіздерден ғой. Біздерден. Кейде сол қанда жоқ болса да, кейбір дамытып, сол баланы ары қарай үлкен жұлдыз ғып шығарып жататындар бар ғой. Оқушыларым енді көп жыл, көп менің енді ер жетіп кеткен, басқа мамандықты таңдап кеткен оқушыларым бар. Сосын енді музыка мамандығында таңдағандар бар арасында. Біз енді ол негізгі мақсат музыкант тәрбиелеу емес. Жан жақты баланы тәрбиелеу, жан жақты болсын. Өнерден де хабары болсын, басқа салалардан да хабары бар, баланы тәрбиелеу. Ол ең негізгі мақсат осы. Басты мақсат дейсіз ғой. Енді Дәмеш Сапарқызы, расында да сіздің репертуарыңызда әндер өте көп. Сондықтан да халық сіздің әніңізді тыңдағысы келіп отырған шығар. Тағы бір әнге кезек берсек. Шайдай ашық, жұлдыз, жұлдыз қандай қашық. Құшылық арыш көкке туған жерден, телмірем жандай қашық. Олға келіп қонса жұлдыз.
жайнап бала көктем күткен еді дала көктем шалғынды тербейесі ерке самал жібектей жаңа лепен ауыл саған талмай ұшты Енді мына жалпы сіз репертуарыңызды жаңа айттық. Енді мына өнер адамдарын тыңдайсыз ба өзіңіз? Қолыңыз бос кезінде. Өнер адамдарын қай сала болсын, үнемі тыңдаймын. Үнемі тыңдап жүрем. Ол домбырашы болсын, ол қобызшы болсын, ол әнші болсын. Әншіліктің өзі бөлінеді ғой, академиялық әншіліктер, әншілер болады, эстрада болады, дәстүрлі әншілер болады. Мен бәрін тыңдаймын. Тыңдаймын, өзіме көп аламын. Мысалы, дәстүрлі әншілерден мен халық әндерін қалай орындау керектігін аламын. Өйткені мен эстрадалық әнші болғандықтан олардан көп әңгімелесем, көп тыңдаймын оларды. Дәл олар олай айту менің мақсатымда жоқ, бірақ әннің солағы, мен айтып кеттім ғой, мақамын бұзбай, әннің бір өзінің жаратылысын бұзбай айтқанды мен сол дәстүрлі әншілерден үйренем. Академиялық әншілерден де, мысалы, біз олар енді үлкен-үлкен мына опералардан, үлкен-үлкен шығармаларды орындаған, оны да тыңдаймын, одан да аларым бар. Өзімнің сол тыңдау арқылы тек қана үйреніп қана қоймаймын, қателіктерінде байқаймын, өзім соны белгілеп отырамын, мына жер дұрыс болмай қалды деген сияқты. Не болмаса, мына жерді мынаны тамаша айттау деп өзіме белгілеп отырамын. Өйткені мен үшін, мен шығармашылықта жүргеннен кейін концерттерге көп қатысам, концертті таңдамаймын, бос болсам, бәріне қатысам, уақытым жетіп атса, спектакльдерге де барамын, орысша спектакльге де барамын, Погодин театрларына, өзі қаламызда екі театр бар ғой, сол қуыршаққа ғана бармаймын, қалғанын бәріне барам, филармонияда келіп кетіп атқан әншілердің үлгерсем, сол бәрін жүгіріп, кіріп, көріп шығамын. Өйткені ол менің жұмысым, дамытатын жұмыс, бір жерде тұрып қалатын жұмыс емес. Сондықтан көру мен үшін, есту мен үшін ол қажет нәрсе маған. Ең үлкен нәрсе дейсіз ғой. Сосын мен солай жүремін, әрі өзіме ұнайды.
Ал сиз уақытыңызды жалпы қалай бөлесіз? Сізде үнемі уақыт болмай, енді уақытты дұрыс бөлсе жеткізе аласың деп жатады. Кейде енді адамдарда болады, жеткізе алмай да жатамыз. Өйткені бір ғана жұмыс, бір ғана немен шектелмейміз ғой. Баратын жер болады, адамның кіріп шығатын жер болады, туған туыстар алып шығады деген сияқты. Болады. Оның бәріне уақыт жеткізу, өзіңіздің жеке өміріңізге уақыт жеткізу деген сияқты. Сосын қарапайым кітап оқу. Соның өзіне де кейде уақытты дұрыс бөлмегендіктен ба жетпей жатады. Осы жағына қалай қарайсыз? Уақытты мен өзі үнемі әр күнге, ертеңгі күнге жоспар құрамын. Күнделікті. Кейде жазып қоямын, жоспарым көп болса, а кейде өзім ойша сақтайым, ойыма, бүгін мен мынаны істеуім керек, мынаны істеуім керек. Ерте тұрасыз ба? Ерте тұрамын. Енді ерте жатам деп айта алмаймын, бірақ енді ерте жатуға тырысамын, бірақ ерте тұрамын. Өйткені өзіңе қанша уақыт кетеді? Ерте тұрған әйелдің бірі сарқыт деп. Иә. Содан кейін жоспарлаймын, жоспармен жүрем. Өмір бойы жоспармен жүрем. Бұл енді менің бір аптаға жоспарлайсыз ба? Бір аптаға жоспарламаймын, күнделікті жоспарлаймын. Бүгінгі күн аяқталды, шүкір Алла деймін де, бүгінгі күн істелмей қалған нәрсемді алдағы күндерге қоямын. Соны орындауға тырысам. Сөйтіп, өйткені жоспарламасаң, тағы жұмыс бітпейді. Өзім жоспарласам, жұмысым тез бітеді. Ал уақытыңызды бәріне жеткізе аласыз ба? Жоқ, жеткізе аламын деп айта алмаймын. Сосын менің бір нем қонаққа менің кешігіп барам. Енді сол жерге ерте келіп уақытымды кетіргенше деймін де, сол айту қонақ деймін де, мен үшін ол енді бір әрине қонақтарға бару керек, ол жерде бір мәдениет. Сора жолдас, ол да бір мәдениет, туған туыс деген сияқты араласуға керек. Бірақ сол сондай керемет құштар емеспін. Құштар емеспін. Мүмкін артынан ондай құштарлық кеп қалатын шығар. Бірақ барып жүремін, босатпаймын, өйткені шақырғанға барып жүресіз. Шақырғанға барып жүремін. Қалма дейді ғой. Қалмаймын. Барып жүремін, әнімді ала барам. Сол енді мен барған жердің бәрін ән сұрайды. Енді жай қонаққа шақырса да мен ән сұрайды. Ән айтуға шақырса да ән сұрайды. Сондықтан мен оған қонамын, ешқандай ренжімеймін. Ән айтпай кеткен жерім жоқ әлі. Сондықтан да ол менің сүйікті ісім болғаннан кейін, өзімнің мамандығым болғаннан кейін шығар мүмкін. Маған оның бәрі ұнайды. Үлгеремін. Тағы не сұрадыңыз жаңа? Кітап оқисыз ба? Кітап оқисыз. Вот, кітап оқуға қазір вот бір не болмайды. Мағжан Жұмабаевтың журналын алып оқып жүретін бір кездерде. Осы соңғы уақытта енді қалып қалды. Бірақ көп оқу керек. Өйткені біздің де мамандық білімді талап етеді. Өзіңнің айтып тұрған әндеріңнің авторларын білуіміз керек біз. Тарихты білу керек біз. Жалпы мен өзі кейде ойлаймын, тарихты өте жақсы көрем. Қатты білем деп айта алмаймын. Бірақ өзіме қатты ұнайды. Осы кейде ойлаймын, мүмкін мен тарихшы болуым керек пе деп. Ол кейде бір ой келеді. Көп білем деп айтпаймын, бірақ өзіме ұнайды. Мысалы анау Түркістан қаламызға барғанда сондай мақтаныш сезінемін. Кейде ойлаймын, неге біздің жақта осының бәрі жоқ? Осы Түркістанға бәрі салынып жатқанда, солтүстікке неге ештеме ешкіме салмаған деп сосын ойлаймын. Суық болғасын салмаған шығар. Енді ол өте киелі жер ғой Түркістан. Киелі жер. Сол кезде неге біз жаққа салынбады? Ол тарих қой, оны білу керек. Әрине. Оның бір өзінің бір несі бар шығар, енді жауабы бар шығар. Сондай ойға қалып, енді Түркістанды әр қазақ тебіренеді ғой. Сондай бір киелі жер. Сондай үлкен маған әсер етеді. Менің Тайқазан деген репертуарымда ән бар. Енді Тайқазан сол Түркістандағы Тайқазан мен байланысты нәрсе ғой. Мен үлкен тебіреніспен айтам, мақтанышпен айтам. Бұл менің қазағымның қасиетті қазаны. Иә, енді ол оған ішінде ас пісірілді ме, пісірілмеді ме, енді ол тарихшылардың үлесіне қалады. Бірақ соның атының өзі, соның не нәрсеге жасалғанының өзін, тарихын естігенде тебіренбейтін қазақ жоқ шығар. Түркістанға барып ұстағанда тебіренбейтін қазақ жоқ шығар. Соны мен әніме қосып айтқанда мен де тебіренемін. Әрине, ол да бір үлкен ойды бәрін талап етеді дейсіз ғой. Жалпы Дәмеш Сапарқызы, енді өзіңізбен өзіңіз қалғанды жақсы көресіз бе? Бір қиналып күйзеліске түсетін сәттеріңіз бола ма? Құлазисыз ба?
Енді адам болғаннан кейін болады ғой. Болады. Қалам көбіне қатты құлазып кетеді. Көбіне жалғыз қалам. Енді мен сізге айтайын ба, менде бір керемет шешіліп, бүкіл сырымды айтатын менде бір ақтар. Доста ондай қатты жоқ. Достарым көп, бірақ мен сондай достардың ішінде де бір ақтарылып сыр айтатын сондай жоқ екен менде. Бәрібір менің ішімде өзімнің ішімде қалады. Шешуге өзім тұрсам, сосын енді ер азаматтардан да көп достарымға, қағыды достарым бар. Негізі сіз, негізі мен ойлайым енді өз басым ақтарылып сырды айтатын адамда керек деп. Негізі туыстарыңыздың, сіңілілеріңіздің, апаларыңыздың, женгелеріңіздің ішінде. Енді өзімнің екі апам бар. Енді нақты қатты өзіңізге жақын. Иә, иә, сол жақын екі апам бар. Енді бір сондай бір айту керек болып жатса, әрін сол кісілерге айтам ғой. Олар туғаным ғой. Мен енді қыздың кішісімін үйде. Алдымда екі апам бар, мақтанышым менің. Сол керемет айту керек болса, соларға айтам ғой. А бұлай енді сондай абай айтпақшы, әнімді тоқтатайын, енді бұл да әнде өсекші деген сияқты. Осы әнді осы әніммен де сырым, адамның сыры шашылады ғой, айтылады ғой. Әрине. Өйткені өзіңнің жүрегіңнен айтқаннан кейін өзіңнің өміріңді айтқан сияқты боласың кейбір әндеріңде. Кейбір әнді айтып тұрып, өзіңді айтып тұрған сияқты боласың. Өйткені бір әндердің мазмұны болады. Сонда айтасың, ойбай, мынау мен ғой деп. Ішіңнен ойлап тұрасың, мынау менің өмірім ұқсайды екен деп. Сондықтан да сол көбіне сол әндеріммен сырласам ғой. Иә. Күйзелесіз бе? Күйзелістер бола ма? Болады, әрине болады. Енді мысалы бір өмір ғой, өмірде бәрі бір тегіс кетпейді. Тегіс кетсе бәрі қызықсыз болар еді дейсіз. Мүмкін сонысы менде қызық шығар, бірақ сол күйзелістердің аяғы шешіліп, сол артта қалдырған жақсы ғой. Ұмытып, ары қарай солай жұмыс істеген жақсы. Өйткені күйзеліске түсіп кетіп, шыға алмай жатқанда адамдар болады. Енді қатты күйзеліске түстім деп айта алмаймын енді. Шүкір, Аллаға шүкір. Бірақ енді өмір болғаннан кейін болатын шығар. Әртүрлі жағдай болады. Болатын шығар. Адамдарға ренжігенде тез ұмытасыз ба? Немесе көпке дейін өзіңіздің ішіңізде сақтап жүресіз бе? Менің бір мінезім бар. Кейде мен оны өзімнің мінезімді дұрыс деп есептеймін. Кейде даже осыны мен жуықта бір адамға да айттым да, енді кешірсін, менің сондай мінезім бар. Мен тура айтысатын менде бір мінез бар. Тура бетке. Сосын ұмытып кетемін. Мүмкін мен ол адамдарды ренжітеді шығармын. Кейде өзім кешірім сұраймын. Қателіктер болса. Кешірім сұрау маған қиын емес. Мен біреуден кешірім сұрағанды да жақсы көремін. Өйткені біреуді ренжітіп алуға мен қорқамын. Ал сізді біреу ренжітсе, соны көп уақыт іште сақтайсыз ба? Мен ол кісімен араласпаймын. Бірден араласпаймын. Болды менің өмірімде бір-екі жағдай. Мен мүмкін ол қате шығар. Кешірімді болу керек деп айтады ғой. Кешірдім. Бірақ араласпаймын. Негізі қатты ренжіткен адаммен ойлаймын мен де. Қатты араласпай кеткен дұрыс сияқты. Дұрыс сияқты. Өйткені енді мінез келмейді ма енді бір. Мінез сәйкес келмеуі мүмкін, сізге ол артық айтуы мүмкін. Ондайды тыңдағанша мүлдем араласпаған дұрыс сияқты деп мен де ойлаймын. Мен ойлаймын. Сіздің шешіміңізбен мен де толық келісемін. Дәмеш Сапарқызы, енді тақырыбымызды қорытындылай келе, тағы бір әсем әнге кезек берсек. Oh,
Тақырыпты қорытындылай кетсек енді, халыққа не айтасыз? Ел маман болса екен, жер маман болса екен деп тілейміз. Мынандай қазіргі заманда енді алмағайып заманда. Иә, қазір сондай қиын заман болып тұр, бірақ оның бәрі де өзіміздің қолда деп ойлаймын. Егер әрбір адам тілесе ішінен жақсылықты, амандықты солай болады. Тілеу-тілеуге байланысты ғой. Сондықтан да еліміз аман болсын деп тілеймін. Концертім енді ойдағыдай өтсе екен деп тілеймін. Осы дами берсін, жастар өссін. Біздерге де ертең ауыстыратын бір адамдар келсін. Өмір ғой бұл. Әрине. Өмір болғаннан кейін бір орында тұрмайды. Тұрмайды. Бізде уже мінекей 30 жыл сахнада жүрміз. Бізден кейінгі ұрпақта білімді болса екен деп тілеймін. Мәдениетті болса екен деп тілеймін. Бар жақсылықты тілеймін ғой. Рахмет. Дәмеш Сапарқызы, осылай алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, халыққа кереметтей көңіл күй сыйлағаныңыз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін, денсаулық тілеймін. Әмин, рахмет үлкен. Сіздерге де үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, қазір Әсем әнге кезек берейік. Осы әсем әнмен бағдарламамызды аяқтайтын боламыз. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.